Бүгін нұрайлық бүлдіршіндер балабақшамен қоштасты. Мектепке дейінгі бөбек жайда елбасының рухани жаңғыру мақаласына орай концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Бүлдіршіндер үш тілде тақпа оқып, ән мен биден шашу шашты. Балдырғандардың ата-аналары да қоштасу кешіне белсенді араласты. Мерекелік кеште әке мен қыздың вальсы орындалып, бөбектер көрініс қойды. Бұл бөбек жайдың тәрбиеленушілері қалалық, облыстық деңгейде өткізіліп жүрген шараларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жүр. Енді балабақшаның биылғы 100 бөбек тәрбиешілері сіңірген өнер мен білімді мектеп қабырғасында жалғастырмақ. Балабақша әкімшілігінің атынан балаларымызға ақ жол тілейміз, сәт сапар. Осы балабақшамызда алған білімдерін одан ары қарай мектепте жалғастырып, біздің балабақшаның тек жоғары деңгейін көрсетіп, жақсы деген атаққа ие болсын деген тілек бізге.